Қазақ халқы тоталитарлық режимнің құрбанын айналып, Қазақстанға жер аударылған барлық этнос өкілдеріне қол ұшын созып барымен бөліскен. Бүгін мың алғыс саған ұлы дала атты халықаралық онлайн конференция барысында түрлі ұлт өкілдері көрсетілген қолдау үшін ризашылығын білдірді. Басқосуға халықаралық мамандармен қатар Қазақстан халқы ассамблеясы мен жергілікті этномәдени орталық өкілдері де қатысты. Шетелдік қонақтар онлайн байланыс арқылы еліміздің ұлтаралық қатынасын нығайтуға қосқан белі үлесін жоғары деп бағалады. Конференция қорытындысы бойынша бүкіл республика үшін алғыс айту челленджі жарияланды. Көп ұлттық мемлекет болғандықтан оның әртүрлі этностардың тағдыры болды. Көбінесінде әртүрлі этностар өз қалауымен келген жоқ. Олар тек қана материалдық емес, моралдық та, мына рухани жағынан да оларға әсер еткен. Себебі олардың бастарына мына халық жауы деген атағы берілген. Оған қарамастан біздің халық, біздің қазақ халқымыз олар жау дегенге қарамастан оларға көмектесті. Не барын бәрін бөлісті. Бұл челлендж арқылы біз халықтың алғыс айтуы күніне деген қызығушылықты арттырғымыз келеді. Осы мерекеде тек түрлі ұлт өкілдері ғана емес, барлық азаматтарымыз бір-біріне ризашылығын білдіру керек деп есептейміз. Балалар ата-анасына, оқушылар ұстаздарына, әріптестер де өзара алғыс айтса, бұл мейрам қоғам арасында кеңінен атап өтілетініне сенім мол.